Оқушылар бүгін жаңа сағатты бастамас бұрын, біз мұна ребусты шешіп алай. Қандай сөреттер тұр? Тиынның, және мағни, ұрымшықты, я? Мына жерде қандай сөз шығады? Темір. Я, Замир айтамын. Бұл ребустың жауабы темір. Екінші ребусымызда алманың суреті ю, мақта, инелік. Тағы да? Иненің суреті берілген, я? Осыны Ерғанат сен айтамын шешуін. Бұл ребусының жауабы алюминий. Келесі ребусымызда оттың суреті берілген, тағаның, етіктің және көбелектің суреті берілген. Бұның жауабы Азамат сен айта ғой. Бұл ребусының жауабы оттегі. Бірінші ребуста темір, екінші ребуста алюминий, үшіншінде оттегі шықты, барлығы дұрыс айттыңдар. Енді бұл элементтеріміз, біздің қандай элементтер? Темір, алюминий, металл, ал оттегі бейметал. Дұрыс айтасыз отырамын. Енді ребусты шешкен кезде, Нұрай дұрыс айттың, темір, алюминий, металдар дедім, оттегі бейметал, яғни бүгінгі сабағымыздың тақырыбы металдар мен бейметалдар. Сабағымыздың мақсаты металдар мен бейметалдарды білу, металдар мен бейметалдардың қасиеттерін түсіну, металдар мен бейметалдардың реакция теңдеулерін жазу. Дәптерлерімізге барлығымыз жазып аламыз. Балаларына видеоны көріп аламыз. Периодтық кестеге қарап, берілген элементтің метал не бейметал екені оңай анықтауға болады. Периодтық кестені екі бөлікке бөлетін нақты сызық бар. Осы элемент топтарының әрбірінде ерекше қасиеттер бар. Барлық элементтердің 80%-ға жуығын құрайтын металдар сызықтың сол жағында, ал бейметалдар оң жағында орналасады. Ауыспалы элементтер тек металдардан тұрады. Ал негізгі топтардағы металдар мен бейметалдардың шекарасы периодтың артуымен оңға қарай ығысады. Бірақ сызықтың сол жағында орналасқанымен бейметал болып саналатын бір элемент бар. Ол сутек. Сызықтың бойында орналасқан кейбір элементтер металдар мен бейметалдардың арасындағы аралық қасиеттерге ие болады. Олар жартылай металдар деп аталады. Енді оқушылар, металдар мен бейметалдарды қалай ажыратуға болады екен? Тамира. Бор мен асатқа дейінгі жүргізілген диагональдың оң жағындағы негізгі топшадағы элементтер металдар, сол жағындағы негізгі топшадағы элементтер бейметалдар болып тұрған. Оқушылар көркем еңбек пәнінен лазерлі станокпен мынадай таңбаларды жазып, ойып, сызған болатынсыңдар, иә? Енді осы жерде біз металдар мен бейметалдар деп екі топқа бөліну үшін осы элементтерді әрқайсын жеке келіп алып бөлінеміз. Енді оқушылар келдер ортаға. Бір-бір элементтерді аламыз. Осы топқа бөлінеміз. Металдар тобы ортаға элементтерімізді қоямыз. Барлығымыз дұрыс. Енді бейметалдар тобын тексереміз. Бейметалдар тобы ортаға элементтерімізді қоямыз. Дұрыс барлығын дұрыс таңдапсыңдар. Оқушылар жұптық жұмыс жасаймыз. Жұптық жұмысты мына шашка арқылы, мына жерде химиялық таңбалар берілген. Сол таңбаларды металдар, бейметалдарды екі жаққа бөліп, сосын шашка ойынын ойнаймыз. Элементтерді екі жаққа бөліп алдық, иә? Оң жағында тұрған элементтер қандай элементтер? Метал. Металдар, иә? Данира, сендегі? Бейметалдар. Иә, атап шығайыншы қайда, дұрыс орналастырып қой. Күкірт, көміртек, хлор, кремний, фтор, оттек, азот, сутек, бром, йод, бор, йод, фосфор, барий. Барий бізде метал ма, бейметал ма? Метал. Метал, иә? Онда біз металды Ерғанатқа береміз. Ерғанат, сенде де бір элемент артып отыр, атап шығалы, қайсы қаны? Радий, бром. Бром метал ма, бейметал ма? Бром, бейметал. Бейметал, я? Онда оны Дамираға береміз. Калий, цезий, литий, магний, натрий, алюминий, рубидий, кальций, францис,
Оқушылар химиялық алаң ойын ойнаймыз. Қазір әр топтан бір оқушы келеді, және осы химиялық алаңнан айналдырған кезде қай элементке сәйкес келеді, металл мен бейметалды әрекеттестіріп, осылай мысалы, натрий мен оттек сәйкес келіп тұрса, реакция теңдеуін тақтаға жазамыз. Металдар тобынан ерін келіп жазамыз. Айналдыра ғой, мынаны. Қандай элементтер бір-біріне сәйкес келеді, соны реакция теңдеуін жазамыз. Натрий мен оттегі, натрий қосылған оттегі, не сіздеді, натрий оксиді сіздеді. Реакция кеңістіреміз, дұрыс. Дұрыс отыра ғой ерінат. Барий метал, хлор биметал. Екеуін әрекеттестіреміз. Химиялық алаңда барий мен хлор сәйкес келді. Барий жай зат, хлор жай зат екеуі қосылған кезде барий хлориді түзіледі. Жазар ғой бастан. Барий жай зат, хлор жай зат екеуі әрекеттескен кезде барий хлориді түзіледі. Барий хлориді қандай зат? Күрделі зат. Реакциямыз тең бе? Реакциямыз әлі тең. Енді бұл қандай реакция типі саналады? Қосылу. Оқушылар, қазір жеке жұмыс жасаймыз, көзіс бағдарламасы арқылы. Бүгінгі тақырыпты кім қаншалықты меңгергенін осы көзіс бағдарламасы арқылы бағалаймын. Сондықтан телефондарымызды ашып, бағдарламаға мына кодты жазамыз. Қазір кодты теріп жазамыз. 6297-87. Барлығымыз жазамыз телефонымызға. Тіркелеміз тезедіп. Өтір келмей жатыр ғой. Жасып па? 62. 62, 97, 87. 62. 97, 87. Атымыз жазамыз. Ләза, Деркежан, Ерғана, тіркелді тағы. Тезетіп тіркелеміз. Азамат, Данира барлығы тіркелді. Енді бастаймыз. Ойынды бастаймыз. Кім алда келедір, жылдамдықтан дұрыс жауапсан, қазір барлығы маған көрініп тұрады. Бастаймыз. Сол қызылмен белгіленіп тұр. Осы бойынша бүгін сабақты бағалаймын. Әлеуметтік желі арқылы кері байланыс жасаймыз. Яғни менің парақшама кіресіңдер Инстаграмнан. Сол жерде бүгінгі сабақ бойынша кері байланыс жасаймыз. Мен пост салдым. Бірінші сұрамыз, бүгінгі сабақта қандай жаңа тың мәселелер туралы білдіңіз? Соған жауап жазамыз. Сіз үшін ең пайдалы болған не? Қандай ақпарат сіз үшін күтпеген болды? Осы посттың астына өздерің бүгінгі сабақ бойынша кері байланыстарды жазып жіберіңдер. Инстаграмға салған посттың астында Еркежан жазған екен. Мен бүгінгі сабақта металдар мен биметалдар үйрендім. Оларды ажырата алдым және реакцияларын жазуды үйрендім. Ерғанат жазыпты. Химиялық алаң ойыны арқылы реакция теңдеулерін теңестіріп, ойнаған қызықты болды. Дамира, келесі, рахмет сендерге, көптен-көп қалғанын тағы да жазып жатарсыңдар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.